Созақ ауданында биыл 7 инвестициялық жоба жүзеге асырылады. Олардың қатарында минералды тыңайтқыштар өндірісі, тұз сақтау қоймасы, күкірт қышқылын өндіру бағыттары бар. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы бойынша жаңбырлатып суару, органикалық тыңайтқыштар әзірлеу және шағын сүт фермасының құрылысы жүргізілмек. Ал кәсіпкерлік саласында биыл 28 нысан іске қосылған. Өткен жылы Созақта 1207, ал биыл 28 жаңа кәсіпкерлік субъектілері ашылып, олардың саны 4792-ге жетіп отыр. Ал биыл аймақта тағы 7 ірі жоба жүзеге асырылмақ. Қазақтың компаниясы, ұлттық компаниясы Тайқоңыр елдің мекенінен жаңағы үлкен күкірт қышқылы заводын салу жұмыстарын, проектісін, жобалау жұмыстарын бастады. Оның жобалау құны 100 миллиард теңге құрайды деп отырмыз. Ол жаңа құрылысы басталған уақытта 3000-ға дейін адам құрылысшылар жұмыс істейтін болады. Кейін завод сол өзіне керекті күкірт қышқылын өндірген уақытта заводта тұрақты 500 адам жұмыс жасайтын болады деп күтіліп отыр. Ең үлкен проектілеріміздің бірі Созақ фосфат деген компания. Ол минерал тыңайтқыштар өндіру, бұл да енді соны қазір биылғы 23-25 жылға жоспарланған темір жол түйірін тарту жұмыстарының қазір проектісі толығымен аяқталды. Бұл компанияны да ары қарай жүргізуге мүмкіндіктері бар. Өйткені жаңағы бізде айтып отқан фосфордың ненің тыңайтқышқа керекті жаңағы кен орындарындағы өнімнің жеткілікті екенін барлау кезінде анықталған. Екі үлкен жоба бар. Ол енді мынау Созақ ауданынан газ өндіру мәселесі. Маңғышлақ мұнай және Созақ мұнай деген екі компания жұмыс жасап жатыр. Бұл Маңғышлақ мұнай деген компаниямыз Қазақ газ компаниясының еншілес кәсіпорны. Қазір қоғамдық тыңдау жұмыстары жүріп жатыр. Онда биыл проектілерін жасап жатыр. Газ өндіру мәселесі соны үлкен жоба, республикалық масштабтағы, соны қолға алсақ деп соның төңірегінде жұмыс жасап жатырмыз. Созақ ауданында өткен жылы 14275 гектар жерге егіс егілген. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы саласы үшін 25 жаңа техника сатып алыныпты. Ал биылғы 1-90-ның қорытындысымен жалпы өнім көлемі 3 миллиард 867 миллион теңгені құрап отыр. Кәсіпкерлермен өндірілген өнім 35 миллиард 852 миллион теңгенің өнімі өндіріліп, 21-ші жылмен салыстырғанда 130%-ға артқан. Өнеркәсіп өнімінің көлемі 22-ші жылдың қорытындысымен 519 миллиард 587 миллион теңгені құрап, бұл жерде де жаңағы суммарный виде біз теңгесімен көп болғанмен нақты индекс көлемі жаңағы мына неге инфляцияға байланысты азайған, бірақ жалпы облыста біз облысымыз республикада бұл көрсеткішті артығымен орындады. Жаңа да айттым, инвестиция тарту бойынша 61 миллиард бізде облыспен берілген 60 миллиард болатын болса, 61 миллиард 241 миллион теңге, 1 миллиард 241 миллион теңгеге артығымен орындадық. Биылғы жылы бұл инвестиция жылдық жоспарымыз 70 миллиард, оны бізде толық мүмкіндік бар артығымен орындауға. Аудан орталығы Шолаққорған ауылын табиғи газбен қамту үшін 190 шақырымды құрайтын 100-ге жуық көшеде орналасқан 3200 абонентке газ құбыры жүргізілген. Биыл құрылыс монтаждау жұмыстары толық аяқталса, келер жылы Шолаққорған ауылы мен жеткенше келді мекеннің тұрғындары толықтай көгілдір отынмен қамтылмақ. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.